Қайырлы таң, қымбатты көрермен, эфирде ақсау. Дәл қазір біз Қарағойдағы полигондамыз. Мұнда Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі арнайы мақсаттағы басқарманың құрылған күніне орай арнайы жасақ ойындары өтіп жатыр. Қымбатты көрермен, арнадан алыстамаңыз. Алдағы 20 минут көз ашып жұмғанша өтіп кететініне мен кепілдік беремін, өйткені сайдың серке тасындай іріктелген жігіттер өзара сайысады. Сайыс алдында сарбаздар сап түзеді. Былтыр 9-шы маусым арнайы күштер күні болып бекітілген еді. Атаулы күнге орай Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі алғаш рет барлаушылар арасында жарыс өткізді. Оған Алматы қаласындағы арнайы мақсаттағы басқармасының, қарулы күштердің және ішкі істер министрлігінің арнайы жасақтары келді. Сайыс күрделі, тапсырма тосыннан қойылып, жауынгерлердің білігін, тапқырлығын сынау үшін солай жасалған. Әр жеке құрам 15 шақырымға созылған қым-қиғаш кедергілерді еңсеруі тиіс. Салтанатты рәсім аяқталысымен мығым жігіттер стартқа бет алды. Бірінші болып шекара қызметінің арнайы жасағы бастады. Баста! Жауынгерлер әдегенден ақшылдам қозғалды. Алғашқы тапсырмаға беттеп келеді. Мұнда бұлақ суынан жүзіп кері қайтуы керек. Тереңдігі 3 метр. 5 жігіттің біреуі су түбіндегі хабарламаны алуы тиіс. Бірі жағада қорғаныста қалады. Себебі жан жақта жасырынған сарбаздар ұрыс деңгейіне келтірілген сценарий бойынша әрекет етеді. Жарыс қатысушыларына психологиялық қысым жасап отырады. Топтағы 3 жауынгер 50 метрді еңсереді. Барлығын орындауға жарты сағат берілген. Бұлақтың суы мұздай, табанынан өткен салқын төбеңнен бірақ шығады. Соғыс кезінде оған ешкім қарап отырмайды, салып кеп өтуің тиіс. Барлаушылардың бірі сайыс ережесін бұзды, сіңірі тартылып амалсыздан құтқарушының қайғына жармасты. Нұсқаушы барлығын кестеге жазып, айып уақытын белгілеп отыр. Жауынгерге де жан керек, шамасы жетпеген соң арқанмен жүзіп кері қайтты. Сайыстың аты сайыс, айып уақыты қосылды. Командаға бір рет қанат ұстаған үшін 2 минут, екінші рет ұстады 5 минут қосылды. Сосын аяғында өте алмаймын деп аяғы тартылып, полный джиппен өтті, 10 минут қосылды. И общий 17 минут шықты. Бірінші тапсырма бойынша алғашқы топ, алғашқы өздерінің тапсырмаларын алды. Өте алмай қалды, өйткені аяқтары тартылып қалды. Егер дәл осы тапсырмалар болмаса, келесі қызымды мүмкін емес. Шекара қызметінің бірінші бөлімшесі 17 минут айып уақытымен алғашқы сыннан өтті. Хабарламадағы координат бойынша әрі қарай асыға жүгірді. Ізін суытпай ішкі істер министрлігінің арнайы жасағы өкшелеп келеді. Қала ішінде ұрыс жүргізуге машықтанған жауынгерлер салқын судан қымсынбай жүзе жөнелді. Үш барлаушы арғы жағаға жеткенше хабарламаға жауапты сарбаз біраз кідірді. Жауынгерлік ем оған қоса автомат су түбіне сүңгуге кедергі келтірді. Су бетінде қалықтап тұруда біраз күшті талап етеді. Бәрі жақсы. Алла берсе бәрі жақсы. Анау тапсырма тереңде орнатылып қалған ба сізге? Сол жағы қиын болды, сүңгу жағы біраз тоқтап қалдыңыз ғой. Мен ойладым жәшік бері тартып шығару керек екен. Ауыр екен сөйтсе. Жарты жоғын тарттыны. Содан кейін бар. Иә. Салқын су. Судың асты. Лай ештеңе көрмейді. Хабарламаны алысымен қорғаныста қалған жауынгер жүзіп кетті. Тоқтама, главный. Ол қайтып келгенше команданың келесі бағытын анықтау үшін координат бойынша компас пен бағдар жасады. Жинақ әрекеттің арқасында бұл топ бастапқы сыннан сүрінбей өтті. Жеке құрам қазір барлығы жан жаққа шашырап келесі тапсырманың бағытын іздеп жатыр. Бірінші тапсырмадан өткеннен кейін олар арнайы бағытты алды, бірақ енді одан кейінгі кедергіге бару үшін мына жерде арнайы талдардың немесе шөптердің арасында жасырылған оны іздеп табу керек. Барынша жинақы түрде аз уақыт ішінде тапса топтың бағжанды деген сөз. Сал егер таба алмай қалса сағаттап уақытын жоғалтуы мүмкін.
Қазір жігіттер әпсетті келесі тапсырманың бағытын тауып алды. Енді қазір компас арқылы бағытын, бағдарын біліп, әрмен қарай кедергіге еңсеруге аттанады. Шартарапқа тарыдай шашылған жігіттер жасырылған белгіні лезде тауып әрі қарай бет алды. Жол бойы жүгіріп барлап отырады. Өйткені екінші тапсырманың координаты жасырылған құты бар. Оны да іздеп табуы керек. Барлаушылардың шеберлігі осындай да көрінеді. Жарыс ережесіне сай әрбір сынақ туралы ақпарат берілмейді, картасы көрсетілмейді. Команда тек құпия жазбалар арқылы біліп отырады. Төрт команданың жауынгерлері бұл істе шебер екенін көрсетіп, бағытынан жаңылмады. Тек уақыт айырмасы бойынша шекара қызметінің арнайы жасағы мен арнайы операция күштері оқ бойы озық тұрды. Бұл жарыстың негізгі мақсаты, бұл арнайы мақсаттағы бөлімшелердің барлығын бірге ауыз біршілікке келу. Біріншіден ол бір-біріне қарым қатынас, бір-бірімен жаңағы дайындық, жауынгерлік дайындық бойынша үйрену бір-бірінен, тәжірибе, өз тәжірибесімен бөлісу, бір-біріне тәжірибесімен бөлісу, қарым қатынас ұйымдастыру. Ең басты мақсат сондай болып келеді. Және де жылдан жылға салт дәстүрге айналып, жылдан жылға өзінің ары қарай жалғасын тапса, онда жауынгерлік тәжірибеді ары қарай күшейтіп, оны ары қарай көтеру. Жол бойы құпия бағдарлардың барлығын дәл тауып келген жеке құрам қазір осы өзеннен ары қарай тау арқанымен жүріп өтеді. Әрине, бірінші жеке құрам командирі жүзіп өтіп осы ағысы қатты өзеннен арқанды ағашқа тартып байлайды. Әрине, бұл күрделі әрі қиын тапсырмалардың бірі. Бірінші топ екінші кедергіні өту кезінде қорғанысты ұмыт қалдырды. Өзен мен көлде, тау мен жазықта жүріп шыңдалған шекарашылар үйреншікті әдетіне салып, керілген арқаннан сырғып өте салды. Арнайы операция күштерінің жасағындағыларда көп уақыт жоғалтпай келесі кезеңге жол тартты. Ал қалалық жерде іс-қимылға машықтанған екінші команда бұл сында біраз әуреленді. Арқанның байлау әдісімен өту кезінде жинақылық көрсете алмады. Бақылап тұрған нұсқаушылар арқанның байлауын және өту кезіндегі тәсілдерін дұрыс жасалуына баға беріп, жазып отырды. Әлем чемпионаттары болады. Арнайы мақсаттағы бөлімшелердің арасында көбінесе опыт көрсет, ол түркі мемлекетінде болмаса Иордания деген сияқты сол жақтарда осында үлкен әлемдік деңгейде жарыстар өтеді. Соның ішінде мынау қазіргі Алматының ішіндегі арнайы мақсатта бөлімшелердің арасында отыр. Бұл және де республикалық жаңағындай деңгейге өтеді. Одан кейін уже іріктеу өтіп, мықтылардың барлығы әлбетте уже әлемдік деңгейге шейін жарыстарға өтеді. Іріктеу болып саналады. Ішкі істер министрлігінің жеке құрамы өзеннен өтіп жатқанда шекара қызметінің сарбаздары химиялық аймаққа жетті. Үшінші тапсырмада ішкі істер министрлігінің арнайы жасағы жер бауырлап жүруден қателікке бой алдырды. Жауынгерлерінің бірі басын жоғары ұстап пулеметшінің көзіне түсті. Әр ескертпе оқ атылса 5 минуттан уақыт қосылып отырады. Ал белгіленген аймақтан өтіп кетсе тағы 10 минут. Талап бойынша қатысушылар батпақтан жер бауырлап жүріп, жәшіктегі ақпаратқа қол жеткізуі керек. Арақашықтығы 40 метр. Бұл сында арнайы операция күштері мүдірмеді, қорғаныста да сақ тұрды. Батпақты аумақтан сіздер Попасновский өту керексіздер. Коридордан ешкім шықпайды, бастарын көтермейді. Биіктікке шығып кететін болсаңдар, сендерге пулеметный очередь жүреді. Пулеметный очередь жүрген кезде 5 минут қосылады сіздерге. Команда мүшелері басын көтермесінен алға жылып, жинаққа жұмыс істеді. Ишарамен сөйлесіп, бір-біріне белгі беріп отырды. Төрт топтың арасында өте жақсы өтті деп мен осы топты айталам. Жақсы өтті, бір-бірлерімен сөйлесу манері де, мимикамен сөйлеседі. Ешқандай дауыстар шығарған жоқ, өздерін белгіленген тапсырмалар дұрыс орындап қайтты. Ешқандай өздерін артық қозғалыссыз жақсы өтіп шықты. Батпақтық аумақта. Мен бағам бұларға 5. Одан кейін жаңа Боран 1 ең бірінші өткен. Олардікі де дәл осындай болды. Олардікі де осындай. Өте жақсы деген бағалым беремін.
5-ші сынақ жаяу орыс көлігін басып алу. Сауытта машинаның көмегімен 1 шақырымға жуық жол жүреді. 4 команданың жауынгерлері де бұл кезеңде қателеспеді. Көлікті жылдам емденіп, жау бекінген қырға жүйткей жөнелді. Жолай жүргізушінің кәсібилігі сыналды. Қазір соңғы команда өздеріне берілген тапсырманы орындаға алып жатыр. Әскерлер арасында бұны зорлық төбе дейді, яғни төбеге шығудың өзі бір машақат. Биіктігі байқасаңыздар 1000 метрге жуықтайды. Тау басында жау жасырынған, бұларға берілген тапсырма сол жауды басып алу. 5 шақырымға жуық жерді жүгіріп, түрлі кедергіні бағындырған жігіттер үшін бұл сынақ ауырға түсті. Аяғы талып, күш кете бастағанда тік қырға көтерілу титықтатып тастайды. Барлаушылар ашқа асқырдай алдыға ұмтылып, уақыт таныту үшін бар айласын салып бақты. Төбені бағындырған соң командаларды психологиялық аймақ күтіп тұрды. Түс ауа күннің ыстығы 35 градусқа дейін жетті. Оған шарпыған жалының қызуын қосыңыз, әрине оңай емес. Шөл қысқанда оттың ортасынан өту қиынның қиыны. Ал жігіттердің ешқайсысы жеңілгісі жоқ. Жанындағы нұсқаушылары жігерлендіріп, қайрап келеді. Мұндай форматтағы жарыстар алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұған дейінгі бәсеке бір бағытта өткізілген еді. Ату дайындығы немесе жекпе-жектен күш сынасып, сардарлар мықтыны анықтайтын. Бұл жолы үздік шығу үшін 15 түрлі сынаққа төтеп беру шарт. Жеңімпазды жан-жақтан бір жағынан сапалық, жылдамдықтан кейін жаңағы жылдамдық. Бұл жерде уақыт есепке алынады және де сапалық есепке алынады. Сапалық жағынан ол жаңағы әр нүктеде, жаңағы әр жердегі жаңағы сынақта өткен кезде штрафный балды минимально жинау керек, ең аз жинау және де тез орту керек. Ең аз уақытымен, ең аз штрафный балмен келген бірінші орынға ие болады. Күрделі кезеңнің бірі бекіністі жаудан азат ету. Қазір ішкі істер министрлігінің арнайы жасағы міндетін орындап жатыр. Үйдің іші көк түтін, бөлмелердің бірінде хабарлама жасырылған. 30 минут ішінде тауып, шатырға шығуы қажет. Сосын азимут бойынша бағытын анықтайды. Екінші жасақ құпия кодты тапты, тек үйдің төбесіне көтерілерді сәл кідірді. Психологиялық моральдық дайындық бәріміз дайынбыз. Енді бұл жарыс болғаннан кейін сондықтан жарысу керек. До конца жарысып отырмыз. Әр кедергіден өткен сайын қандай тактикамен қозғалып келе жатсыздар? Әр кедергі сайын обязательно бізде прикрытие болу керек. Соны мұқият қадағалап келе жатырмыз. Сол үшін де мүмкін кішкене уақытымыз кішкене тығыз азайып жатыр да. Жеке құрам арқаннан өту кезінде біраз уақыт жоғалтты, осы туралы не айтасыз? Енді бұл жерде қателік болғанда біздікі кішкене қаланың құралдары бар да. Мына жақта полевой болғаннан кішкене полевой системалары кішкене біздікілермен өзгеше де. Содан кейін кішкене может содан кішкене кедергі уақыттар ұстап жатқан шығар. Шекара қызметінің қос командасы мен арнайы операция күштерінің бөлімшесі болсында үздік нәтиже көрсетті. Таланың сайыпқырандары іс тәжірибесінде мұндай жаттығуларды күнделікті орындап, машықтанған. Азимутта бағдарын анықтап, 5 шақырымды жүгіріп өтті. Жолай келесі тапсырманың бағыты көрсетілген. Сынақ алаңын өздері тауып алу керек. Осы тұста арнайы операция күштерінің жігіттері қателікке бой алдырып, 5 шақырымнан артық жүгіріп, уақытында күшін де жоғалтты. Ребята, 11-ші кезең психологиялық аймақ. Мұнда биік тұғырға көтеріліп, бағанаға керілген арқаннан және аспал көпірден жүреді. Бағана мен белдіктер теңселіп тұр. Тапсырма сонысымен күрделі. Бұған дейінгі сынақтан сынбай келген жігіттер бұл кедергіні бұйым көрмеді. Аспал көпірден түсе салысымен тікен сымдардан еңбектеді. Саперлік күрек кездік және балтаны нысанаға қадап мергендігін көрсетті. Ережеге сай барлығын бірінші атқанда дөп көздесе уақыт тұтады және ұпайды көп жинайды. Олай болмаса, үш мүмкіндік беріледі. Ентігіп келген жауынгер үшін нысана көздеу қиын. Бірінің пышағы екіншісінің балтасы қадалмай қалды. Қазір жеке құрам суық қарумен нысана көздеп жатыр. Мұнда олардың сұр мергендігі сынға түседі. Қымбат көрермен, арнадан алыстамаңыз. Алда Ақсауыт ақпарат әрмен қарай сайыстың нәтижесін айтамын.
Каспий теңізінің қазақстандық секторында іздестіру құтқару іс-қимылдары бойынша тактикалық арнайы оқу-жаттығу өтті. Сценарий бойынша теңіздегі кеменің дизель генератор бөлігінен өрт шыққан. Жалынның кесірінен кеме тоқтан толықтай ажыратылып, негізгі қозғалтқыштар істен шығып қалған. Азаматтық кеменің өрт сөндіру тобы да тілсіз жауды ауыздықтай алмайды. Кеменің орналасқан жері белгісіз, онымен байланыс болмайды. Іздестіру үшін әскери теңіз күштері мен әуе қорғаныс күштері авиацияның Маңғыстау облысы бойынша Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің департаментінің төтенше жағдайлар министрлігі бөлімшелерінің корабльдері мен катерлерінің бірлескен іс-қимылдары ұйымдастырылды. Бірлескен іс-қимылдардың нәтижесінде апатқа ұшыраған кеменің координаттары белгіленіп, өрт ауыздықталды. Ал кеме жақын маңдағы портқа жеткізілді. Мұндай шара жауынгерлер мен құтқарушылардың кәсіби деңгейін өсіруге сеп болады дейді ұйымдастырушылар. Анка ұшқышсыз ұшақтарының алғашқы даналары 20 маусымда Қазақстанға жіберіледі. Бұл туралы Turkish Aerospace компаниясының бас директоры Өмер Йылдыз мәлімдеді. Сондай-ақ, Йылдыз бұрыннан қолданылған MAML және MAMC шағын зымырандармен бірге Анка үшін арнайы басқарылатын ауыр күзгін оқ дәрілері жасалғанын атап өтті. Реактивті қозғалтқышы бар күзгін басқаларға қарағанда ауыр, оның салмағы 100 келіге дейін жетеді. 60-90 келіге дейінгі оқ тұмсықты көтер алады. Қатты отынды қозғалтқыш жүйесі бар, әлдеқайда үлкен қашықтықты еңсереді. Айдың соңына дейін Анка күзгінмен жабдықталмақ. Еске салайық, 10 мамырда Қазақстан мен Түркия әскери техникалық ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Анкара технологияны тасымалдап, Қазақстан армиясын ұшқышсыз ұшақтарға техникалық қызмет көрсету және жөндеу үшін персоналды оқытады. Әрі қарай командалар барлаушы кедергі жолынан жүріп граната лақтырды. Мұнда тек бір мүмкіндік беріледі. Қиыс кеттің, ұпайдан ұтылдың. Таңғы сағат 8-де басталған жарыстың бірінші команда мінекі кроссфитке келді. 10 тапсырманы өтті. Мінекі сағат тілі 12-ге шамалады. Жігіттердің барлық күші сатылуға таяп тұр. Бірақ енді намыс, жігер, жеңіске деген сенім бұларды жігерлендіріп жатыр. Кроссфитте жауынгерлердің физикалық дене дайындығы сыналды. Команда болып 150 келілік ауыр дөңгелекті 20 рет, 50 килограммдық зіл темірді 50 рет көтерді. Тағы 50 рет пресс жасап, кеудені жерден көтеру жаттығуын орындады. Көздегі от пен бойдағы намыс бақылап тұрған бізді жігерлендіріп жіберді. Күштік сынақ мұнымен біткен жоқ. Әрі қарай жасақ автомобильді 100 метрге итеріп жетуі керек. Бірінші бастаған топтың қарқына орташа болды. Өткені шаршаңқы. Қалай жігер? Жақсы. Манағы бастапқыдағы күш қалды ма? Бар күш кене. Соңына дейін жетуге? Жетеді. Ең қиын тапсырмалардан өтіп келдіңіздер, қайсысы қиын болды? Оңай ешқайсы болған жоқ. Тапсырманың барлығын өтіп шықты. Енді жігіттер қазір атыс дайындығы бойынша өздерінің мергендік шеберлігін көрсетеді. Нысанаға дәлдеп атып, ұпай жинайды. Нысаналар 50-300 метр жерде орналасқан. Қашықтығына сай тапанша, автомат пен СВД және пулеметпен атады. Талап бойынша әрқайсысына дәл тигізу тиіс. Бірақ бұл тапсырманы қатысушылардың барлығы бірдей жақсы нәтижемен аяқтай алмады. Өйткені кедергі көп. Дауысты естір оған боларсыздар. Әрине, атыс алаңына келген кезде жауынгер құлағына міндетті түрде осы құлаққап беріледі. Бұл эмоцияға ерік бермей, ол алдындағы нысананы дөп көздеуі тиіс. Сөйтіп, берілген тапсырманы орындайды. Құлаққаптан қауіпті аймақта қалған, көмек сұрағандардың ащы дауысы мен сәбидің шыңғырған үні естіледі. Бұл жауынгерге психологиялық қысым көрсетеді. Моральдық тұрғыдан шыңдалу үшін әдейі ұйымдастырылған. Әр жауынгердің көрсеткіші ортақ ұпайға қосылып есептеледі. Атыс дайындығында команда толық қатысы. Әр мерген өзіне тиісті қарудан оқ атады. Соңғы сынақта арнайы операция күштерінің командасы автоматтан оқ атпады. Себебі ұңғымасы құмға бітеліп қалған.
атып болған бетте команда мәреге жүгіре жөнеледі. Қанша тез жетсе, сонша уақыт ұтады. Сондықтан жігіттер соңғы күшін сарп етіп, мәре сызығын кесіп өтті. Жарыс қорытындысы бойынша үздік үштікті арнаулы мақсаттағы басқармасының бірінші командасы түйіндеді. Ал екі қателік жасап, ұпай санымен есе жіберген арнайы операция күштерінің жастағы екінші орынға жайғасты. Жеңімпаз Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің арнаулы мақсаттағы басқармасының екінші командасы. Сонымен қатар үздік сұрмерген және жеке құрам командирі сынды жекелеген номинациялар берілді. 10 сағатқа созылған арнайы жасақ ойындары өз мәресіне жетті. Бәсеке барысында әрбір жеке құрам жауынгері өзара етене жақын жұмыс істеп тәжірибе алмасты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі арнайы мақсаттағы басқармасының ұйымдастырған бұл додасы бүгіннен бастап дәстүрге айналмақ. Құрметті көрермен, бағдарлама осымен тәмам. Келесі жексенбіде жүздескенше.